Түркістанда халықаралық инвестиция және туризм форумы басталды. Ауқымды шараға отандық және шетелдік инвесторлар қатысып жатыр. Форум аясында бизнес пен халықаралық ұйым өкілдері қатысуымен пленарлық отырыс өтті. Онда Түркістан облысының инвестициялық әлеуеті, өңір туризмінің болашағы жайында сөз болды. Кең көлемдегі басқосуға шығыстағы көрші елден 120-дан астам, ал еліміздегі 100-ге жуық компания өкілдері келген. Жалпы Түркістан облысы құрылғалы бері қытайлық инвесторлар 110 миллион долларға 4 бірдей ірі жобаны іске асырыпты. Аймақ басшысы Дархан Амангелдіұлының айтуынша, текстиль кластері, алюминий бұйымдарын шығару зауыты секілді бірлесіп жүзеге асыратын 7 жоба бар екен. Өңір әкімі келушілерге облыстың инвестициялық әлеуетін таныстырды. Қазіргі уақытта облыста инвесторларға дайын инфрақұрылым бар, жер учаскелерін ұсынатын индустриалды аймақтар және дайын ғимараттарды жеңілдетілген шарттармен жалдау немесе сатып алу құқығымен берілетін шағын өнеркәсіп парктері бар. Сондай-ақ терең өңдеу өндірісін ұйымдастыру үшін инвесторларды толық салықтардан, кедендік төлемдерден босатылатын арнайы экономикалық аймақ жұмыс жасауда. Жоғарыда аталған инвестициялық алаңдарда бірлескен жобаларды жүзеге асыруға және де Қазақстан-Қытай бірлескен индустриалды аймағын құруға шақырамын. Пленарлық отырыс барысында Қытай Халық Республикасының Алматы қаласындағы бас консулының орынбасары Лиу И сөз алып, халықаралық іс-шараның елдер арасындағы достықты нығайтудағы маңызы туралы айтты. Ұлы Жібек жолы кезеңінен бастау алатын Қазақстан-Қытай сауда байланысы соңғы жылдары дамып келеді. Ал Түркістан облысы сол сауда керуенінің қазіргі замандағы маңызды торабы. Бұл форум қос мемлекеттің кәсіпкерлік саласына серпін береді деген сенімдемін. Бірлесіп тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеуді әрі қарай да жалғастыра береміз. Форумға келушілерге көрме де ұсынылды. Онда Түркістан өңірі шеберлерінің туындылары, ауыл шаруашылық өнімдері көрсетілді. Әсіресе елімізде тек оңтүстік өңірде ғана өсірілетін мақтадан шығатын өнімдер шетелдіктер назарын ерекше аударды. Мынау улик, одан кәдімгі джинсы, бұның өзінен 40 өнім шығарды ғой. Мына жалпы тұрған нәрсенің өзінен 320 нәрсе шығады. Біз соны 4 сыроға бөліп шетелге импорттаймыз қазіргі таңда. Қытай мен Турция мен Латвия, Чехия, Тәжікстан, Қырғызстан, Грузия, Иран. Солармен тікелей жұмыс жасаймыз. Бізде енді текстильный мықты заводтар салынатын болса, өнім тікелей соларға береміз. Форум жұмысы әрі қарай келіссөздерге ұласты. Дәл осы жиын барысында 35 келісімге қол қойылды. Меморандумның жалпы құны 301 миллиард теңге. Жалпы Түркістан облысында 2027 жылға дейін жүзеге асатын 145 инвест жобаның пулы қалып басқан. Бұл жобалар 17 мың жаңа жұмыс орнын ашып, өзіндік кірісті қосымша 100 миллиард теңгеге ұлғайтуға мүмкіндік береді деп күтіліп отыр. Сондай-ақ форум барысында Қытайдың Қазақстандағы туризм жылы 2025 және цифрлық трансформация атты тақырыптық панельдік отырыстар да болды. Мұнда цифрландыру саласындағы соңғы жаңалықтар талқыланып, туризмді одан әрі дамытуға арналған жобалар таныстырылды. Жалпы форумдағы келісімдер арқылы Түркістан облысында түрлі бағытта маңызды жобалар жүзеге асып, өндіріс орындары көбеймек. Бағдаулет Анарбай, Медет Пірәлі, Түркістан 24.